Бүгін Талдықорған соты Атышулы Баян Есентаеваның күйеуіне қатысты іске соңғы нүкте қойды. Танымал продюсер әйелін өлімшетіп сабаған Бақытбек Есентаев 9 жыл арқалады. Әрі ол жазасын аса қауіпті қылмыскерлермен бірге қатаң тәртіптегі колонияда өтеуі тиіс. Бұған дейін Баянның өзі кешірім жасағанмен, тіпті жазасын жеңілдетуді сұрағанмен судья иліккен жоқ. Ал мұндай қатаң үкімді күтпеген сотталушының өзі күллі жұрттан кешірім сұрап, әйелі Нұрғанына өкінетінін айтты. Жабық өткен сот процесіне журналистер ғана кіргізілмегенімен, ағайын туыс пен жора жолдастарға еш кедергі жоқ еді. Бірақ бұл жолы шешуші отырысқа олардың бірде-бірі келген жоқ. Сондықтан үкімді Бақытбек Есентаев тек адвокаттарымен бірге тыңдады. Мына жабық есіктің ар жағында сот оған бақандай 9 жыл кесті. Мы считаем приговор необоснованным. Біз бұл үкіммен келіспейміз. Қорғауымдағы азаматтың құқы бұзылған. Жаза әлдеқайда жеңіл болуы тиіс еді. Өйткені жәбірленуші оны кешірді. Ол туралы сотқа шағымда түсірілді. Енді істі қайта қарау туралы шағым жазамын. Үкімен Есентаевтың өзі де келіспей отыр. Әйелі кешірім бергеннен кейін ол шартты жазаны күткен. Продюсердің өтінішінен кейін Бақытбек Есентаев қыз зорлау, кісі азаптау секілді сексуалдық сипаттағы жазалардан құтылған болатын. Алайда бұл баптар бойынша ақтағанымен сот оны кісі өлтірмек болған үшін қатаң тәртіптегі колонияға жіберді. Естеріңізге салсақ, сұмдық оқиға маусым айында болған. Бақытбек Есентаев әйелін шетелге кезекті сапарынан кейін Алматы әуежайынан күтіп алуға барады. Содан көлікте келе жатқанда қызғаныштан кикілжін туып, Баянды ондырмай сабаған. Бірнеше жерінен пышақты сұқты. Осы жағдайдан кейін алғаш берген сұхбатында продюсер күйеуінен ұзақ уақыт бойы қорлық көрген жылап отырып айтқан болатын. У меня кровь текла отовсюду, просто из ушей, из носа, из рта. То есть он мне порвал губы, выбил зубы, порезал лицо. Бақытбек Есентаевтың аса қауіпті қылмыскерлер отырған түрмеге жабылған себебі де осы болса керек, үкімді шығаруға алқабилер де атсалысқан болатын. Ал адвокаттарының айтуынша жазасын естіген Есентаев сотта кінәсін мойындап, күллі жұрттан кешірім сұрапты. Аруна Ортай, Айдар Қажымұратов, КТК, Алматы облысынан.